халқымызды сол өзбекстан республикасы құрылушыларының шөркен дәстүрлерінің 28 жылдығы һәм 14 январ ватан қорғаушылар күні менен милли гвардия жатынан құттықтап бірқатар тілектер өткіздік. Міне сіз жамаатыңызда жастарымызбен бірге істесесіз, жамаатыңызда қызмет етіп отырған жастарымыз хақында қандай пікірдесіз? Қазіргі күнде жамаатымызда қызмет етіп отырған әскери қызметкерлеріміз отан сүйушілігі, яғни өзінің кәсібінің маманы болуға ұмтыла тұғын, өзінің кәсібін сүйе тұғын, сонымен бір қатарда халқымыз үшін еліміздің тыншылығы, халқымыздың абат тұрмыс кешіру жолында өз қызметлерін аямастан керек болса күн түні қызмет алып барып келмекте. Біз әлбетте өзіміздің қызмет өтеп отырған әскери қызметкерлерімізді менен мақтанамыз, халқымыздың тыншылығы жолында әділдік қызметлерін минетлерін алып бармақта. Пайт келгенде сұрауға жауап алмақшы едік. Бүгінгі күнде әрбір тарауда үлкен өзгерістер болып жатыр. Ал сіздерде ше атқаратын вазифаларыңызға қандай өзгерістер, қандай қосымшалар қосылып жатыр? Дұрыс айтасыз, әлбетте Өзбекстан Республикасы президенті құралы күшілер жоғары бас қамандарының тарапынан әрме тарауда алып барылып жатырғандай, сонымен бірқатарда бізде Өзбекстан Республикасы милли гвардиясында да жақында ғана куәсі болдық. Өзіміз Өзбекстан Республикасы милли гвардиясы турысындағы Назам қабыл етілді. Бұл назамда біздерге болған, яғни Өзбекстан Республикасы милли гвардиясы әскери қызметкерлерінің қызмет алып бару тәртібі, қызмет өтеуі, әмелге асырулары бойынша бірқатар өзгерістер болды. Сонымен бірқатарда милли гвардияның құқықтары белгілеп берілді. Бұл құқықтардан айтып өтетін болсақ, қазіргі күнде бұқаралардың қауіпсіздігін тәмінлеуде, жәмиеттілік тәртіп сақтауда қалалық һәм райондық орайларында өткерілетұғын байрам тантаналарының қауіпсіздігін тәмінлеу һәм сол байрам тантаналары һәм де бұқаралардың ұлымалық жиналатұғын орындарында халықтың қауіпсіздігін тәмінлеу ең вазифа етіп белгіленіп, сол бойынша біздің әскери қызметкерлеріміз қазіргі күнде сол нұзамға асасыланып қызмет өтеп келмекте. Біз көп көреміз, бүгінгі күнде сол милли гвардия қызметкерлерінің атпенен жүріп көшелерде, сол дария бойларында тыншылықты һәм сол жердегі бір паруан тұрмысты тәмелеп жүрген. Бүгінгі күнде бұл сол қай дәрежеде нәтиже беріп жатыр? Бүгінгі күнде атап айтатын болсақ, Нөкіс қаласында, яғни қауіпсіз қала концепциясына тикарланып, біз әскери қызметкерлер, яғни милли гвардияның әскери қызметкерлері халықтың тыншылығын сақтау, бұқаралардың қауіпсіздігін тәмінлеу, жәмиеттілік тәртіп сақтау жобаларында атлы патрульдарды атпен, яғни транспортлар, техника бара алмайтын жерлерге ат арқылы барып, сол қауіптің алдын алу, яғни бұқаралардың арасында келіп шығатын әрқандай қолайсыз жағдайлардың алдын алу үшін атлы патрульдеріміз бар. Һәм ондан тысқары автотранспорт жетіп бара алмайтын жерлерде мотоциклдерде әрекетленеді. Одан тысқары Нөкіс қалалық аймағында пиада патрульдеріміз, әскери қызметкерлеріміз тарапынан пиада патрульдер әрекетленбекте. Бұлар әлбетте өз нәтижелерін беріп келмекте, жинаятшылықтың алдын алу һәм оның профилактикасы бойынша әскери қызметкерлер белсенді қатынасып, бүгінгі күнде Нөкіс қаласы аймағы, әттегі Қарақалпақстан Республикасы бойынша жинаятшылықтың азаюы, яғни жылдан жылға өткен сайын мысалға бұқаралар арасындағы болатын көбілсіз хадиселердің алдын алу бойынша бірқанша жетіскенліктерге ерісіп жатырмыз. Жас өспірімдер, жастар арасындағы болатын бизарлықлар азаюына ерісілді. Мұнан тысқары бұқаралардың көп ұйымдасқан аймақтарындағы ұрлық жинаятларының алдын алу, одан тысқары бұқараларымыздың сол жәмиеттілік орнында жәмиеттілік тәртіпті бұзу халатларының алдын алып, қазіргі күнде жұда жоғары нәтижеге ерісіп азайды. Қазіргі күнде қалалық аймақтарында, барлық жер аймақтарда азаюына ерісілді. Ер балаларымыз көбірек ақиқаттан да отан қорғаудай кәсіпті жақсы көреді. Не деп ойлайсыз, сіздің сол қатарыңызда, жәмәтіңізде жұмыс істеу үшін жастарымыздан қандай талаптар қойылады? Жастарымыздан мысалға әскери қызметкер болу жұда машақатлы һәм мақтанышлы кәсіп. Бізде әскери қызметкер болу мақсатында барған адам әлбетте бірінші нәубетте президентіміздің талабымен айтқанда, бірінші нәубетте әскери қызметкер болу отанпарвар, яғни отан сүйуші, отанды өз отанының тыншылығы үшін күресетін инсан болу керек. Бірінші нәубетте қойылатын талап отан сүйушілік, отанға деген мұхаббаты, мехір мұхаббаты күшті инсан болу керек. Одан тысқары кейінгі қойылатын
талаплардан бири бул спорт менен шугулданган, физикалык жактан чыныккан инсан болуу керек. Ондон тышкары рухий даярдыгы күчлүү, шыдамлуу, сабырлуу инсан болуу керек. Сол талаптар биринчи навбетте коюлат ал талаптар. Атжан ага, сизди кәсибиңиз хакында көбүрөөк нелер ойлондурат? Кәсип, яны аскерий кызматкер, бул кәсип машакатлуу hem de maktançlı kasıp olup, ben özüm bu kasıpta tanılığından elbette kuançlıman. So, vatanda korkau, joybarında alıp bar vatanın hizmetlerinden maktan ama kasıbımda oylandıratı olan mesele, bu kasıptın men mamanı bola aldım ba degen mesele meni oylandıradı. Tek kana vatanda korkau üşün elbette biz askeri hizmetkerlerimiz, biz barşı bukaralar, so, garesiz vatanda korkulau mecburmiz biz, hemimiz. Sol sebeple ben bu kasıpta ийлегенине мактанчылмын. Ойландыратуу маселе сол, мени ойландыратуу деген маселе бул кәсипти ээлеп мен маманы боло алдымбы деген ойлантырам. Рахмет Абжан ага бүгүнкү сабетиңиз үчүн. Албетте сизди көрүп, сиз менен сабетимизди көрүп, жаштарыбыз арасында сиздин кәсибиңизди бир ийлетугундай жаштарыбыз чыгууна биз сенебиз. Хам сизде сондай имканият бар. Өткөн болсо да кәсиптешиңизди сол 14 январ Ватан коргоочулар күнү менен куттуктап койсоңуз болот. Рахмет. Бүткүл Өзбекстан халкын акала берсе аскерий кызматкерлерди Өзбекстан Республикасы Куралдуу күчлөрүнүн түзүлгөнүнүн 28 жылдыгы һәм де 14 январ Ватан коргоочулар күнү менен кутлуктайман өзүмдүн һәм де Өзбекстан Республикасы Милли гвардиясы акала берсе Карагалпакстан Республикасы башкармасы жамааты атынан чын жүрөгүмдөн кутлуктайман алардын кәсибинде алып барып аткан кызматтеринде табыслар, өмөтлөр, шаңырагында тынчлык тилемен һәм де елimiz тынч булсын. Со елimizнең арисез мәмләкәтебезнең тынчлыгы жолында алып барып аткан хезмәтләрендә әһәмиятле тилем. Сезгә дә үз минәтәшлыгыбызны белдерәбез. Машахатлы шундый кәсибегезгә табыслар тилейбез. Еш кашан шаршама. Рәхмәт. Сау сагыз. Рәхмәт. Білесіз бе, қанегелердің айтуына қарағанда, сіздің ұйықтайтын бөлмеңіз суық болса, ұнамсыз түс көру дәрежеңізде сонша жоғары болады екен. Солай ма? Бұл мағлұматты тәсіліп естіпеген екенмен, сізге де және бір қызықты мағлұмат айтып өтпекшімен, яғни адамлар азанғы уақыт кешқұрымға қарағанда біраз биігірек болады екен. Қызық. Бұны тексеріп көрсек қалай болады екен? Әлбетте, азанғы уақыт жұмысқа атланбастан өзіңізді өлшесеңіз, кешқұрын және бір өлшесеңіз, 1-2 сантиметр парық болады екен. Олай болса, бұны әлбетте әмелге асырып көреміз. Бұл пікірлеріміз арқалы көрсетуімізде орын алған бұл қызық рубрикасына нәубетті береміз. Мархамат. Ассалаум алейкум. Білесіз бе, сырлы бұл дүния әжайып атларға толы. Мысал үшін, дүния тарихында қар түрлі реңдерде жауған. Анығырақ етіп айтатын болсақ, 1969 жылы Швейцарияда қара реңдегі қар жауған. Ал 1955 жылға келіп болса, Калифорнияда жасыл реңдегі қар жауғандығы көрсетілген. Және бір қызықты мағлұмат, бүгінгі күнде барлық орындарды кешкі пайта жарытып тұрушы электр лампаларын ойлап тапқан Томас Эдисон өзі қараңғылықтан қорқатын болған. Міне осы себепті болса керек, ол электр лампаларын ойлап табуға қарекет еткен. Міне осы қызықты мағлұматтарымызды біз рубрикамызда және де давам еттіреміз. Леонардо да Винчи Мона Лиза портретінде оның ерлерін сызу үшін 12 жыл уақыт сарплаған. Білесіз бе, пішқылар 100-ге жақын түрлі сесілер шығаралады, ал итлер болса 10 түрлі етіп үре алады екен. Аптенің ең нәтижелі жұмыс күні сәрсенбі күні екендігін қанегелер айтып өтеді. Әрдайым аузын, яғни ерлерін қызыл реңдерге бояп жүретұғын хаял қызлар басқаларға қарағанда көбірек күлеш райменен жүреді екен. Қаржылы мыңлап құслар өзлерін айнаға ұрып набыт болады екен. Қызық, олардың өзлерін көріп тани алмасылығы таң қалдырады. Инсан миының 85% судан ібарады. Ерте дәуірлерде қадымғы Мысыр һәм Қытайда ең ауыр жаза ұйқы бермеу, яғни бірнеше күн дауамында ұйқылатпау есепланған. Және бір қызықты мағлұмат, қытайлылар ақшта жасаушы адамдарға қарағанда көбірек ингліз тілінде сөйлеседі екен. Хаял адамдардың жүрегі еркек адамдарға қарағанда тезірек ұрады екен. Яғни, ер адамдардың жүрегі минутына 70 мәрте ұратын болса, хаял адамдыкі 78 мәрте ұрады екен. Білесіз бе, жаңа туылған нәрестелерде тізе болмайды. Тізелер тек қана олар 2-4 жас аралығында қалыптеседі.
Табиятымыздағы ең ұмтшақ жанзат бұл балықлар. Олар болған вақияны бары жоғы 3 секунд тауамында есте сақлай алады екен. Адамлар ешқашан ашық көзбенен түшкіре алмайды екен. Белгілі композитор Моцарт музыка әлеміне 3 жаста кіріп келген. Күніне 15 минут тауамында кішкене балаларға кітап оқып берілсе, ол бір жыл тауамында 1 миллионға жақын жаңа сөздерді өзлестіріп алады. Сонлықтан да балаларымызға кітап оқып беруді естен шығарман. Калифорниялық ғалымлардың анықлауына қарағанда, хаптесінен 5 тана қоза мүйесін жеген адам басқаларға қарағанда 7 жыл ұзақ өмір сүреді. Бұның себебі болса, апоэ қоза мүйесінің құрамында жүрек қан тамырлары һәм мидың атқару вазипасын жақсылаушы элементтер бар. Бұл сыр әндешелерге толы дүнияда білгелерімізден білмегелеріміз, естігелерімізден естігелеріміз көп. Рубрикамыздың кейінгі салаларында бұндан да қызықты мағлұматтармен көріскенше, сау саламат болыңыз. Әзіздер, көрсетуіміздің мейманы бар, демек таныстырып өтсек, байтақтымыздағы 19-шы санлы Ұлыма орта білім беру мектебінің жасыларды шақырыққа шекемге таярлау басшысы Әлішер Азимов. Әлішер аға, студиямызға қош келіпсіз дейміз. Дәслеп сәубетімізді сол жасыларды шақырыққа шекемге таярлау пәнінің өтілуі хақында басасақ. Жасылардың шақырыққа қадар бошлангыш тәрбиелік фәні 2017 жыл апрель айындағы қарар бұлан кіртілді. Чүнкі хамамыз біламыз, мына 2017 жылдан бошлап орта тәлім системасы 11 yıllık oku rejası götürdü. Şundan başlayıp fan, alohida fan bulup kiritilgen. Bu fan asosan kanunlarga, nizomlarga, buyruqlarga asoslanıp o'tkaziladi. Bunday kanunlardan mesela ta'lim to'g'risidagi kanun, mudofa doktrinasi, hammamiz bilamiz 9 yanvar 2018 yılda 458 sonli mudofa doktrinasi tasdiqlanıp küçük ekretildi. Fan dasturu tayyorlangan, fan dasturiga asosan temalar yaratıladı ve yana har bir temaning yaratılıp borilishi to'g'risidagi metodik qo'llanmalar çıkarıldı. Mudofa vazirligi tomonidan, xalq ta'lim vazirligi tomonidan qarorlar, buyruqlar bilan nima qilish kerak, nimalarni o'rgatishimiz kerak, shularni bizga vazifa qo'yib qo'yildi. Asosiy maqsadimiz o'quvchi yoshlarning vatan himoyasida o'zining konstitutsion burchini to'g'ri bajarish, burchini anglash, o'z yurtini himoya qilish, qanday qurolli tajovuzlardan xalqni himoya qilishga o'rgatishimiz shart bo'lib qoldi. Alisher aga, tikarnam bu fan nechinchi klassdan boshlab o'tiladi ham qanday tartibda o'tiladi? Bu fan asosan 10-11 sinflardan boshlab o'tiladi, chunki 10-11 sinflar biz chaqiruvchilarimiz hisoblanadi. Hammaga ma'lum, O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarida 18 yoshdan boshlab harbiy xizmatga chaqirilib, harbiy xizmat o'tashga nima bo'lmadi. Shuning uchun bu fan 9-10 bitiruvchi sinflarimiz orasida o'tiladi. Qanday tartibda amalga oshiriladi? Tartiblari nazariy bilimlar olish bilan boshlanadi. Avvalambor biz nazariy bilimlarni yetkazib olamiz. Undan tashqari nazariy bilimlarni o'zlashtirganimizdan keyin shu narsani amaliy qo'llab ko'riniladi. Yana bunda biz o'quv material baza degan nima bor? Shu o'quv material bazasida shuni amaliyotga qo'llab, undan tashqari harbiy qismlarga tashrif buyurib, shu harbiy qismlarda harbiy xizmatchilarni hayoti, ular qo'llanadigan qurollar, qanday nima bo'lish keraklarini hammasini o'rgatib boramiz. Bundan tashqari qurolli kuchlarimizda mavjud bo'lgan texnika, qurol asoslarini ham nazariy, ham amaliy o'rgatiladi. Supanning su vaqtga shekem o'tilib ketganda 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi. Natijalar qanday bo'lyapti? Masalan, o'zimiz maktab masada oladigan bo'lsak, mana biz shu fanni o'tish jarayonida harbiy qism 21131 Shimoliy G'arbiy harbiy okrugining harbiy qismlariga borib tashrif buyurib o'rgandik. Yoshlar ittifoqi tomonidan o'tkaziladigan Timurbeklar harbiy sport o'yinlari hozirgi 2019 yildan boshlab o'tkazilayotgan Shimoliy G'arbiy harbiy okrugining qomondonini kubugi musobaqalarini oladigan bo'lsak, bizning maktab 19 sonli maktabning yosh vatanparvarlar komandasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida birinchi o'rinni olib,
kecha yaqinda Qoraqalpog'iston Respublikasi sharafini himoyaladi. Va unda ham yutuqlarga ega bo'lib, qomondan kubogini qo'lga kiritdik, undan tashqari sport trenajori mukofot sifatida oldik. Albatta, bu jetskenkleringiz bilan yana bir martaga qutlaymiz. Ulim Alisharaga bul pandi qiz bolalarga shi o'tilmi ham kimlar o'tadi? Bizning fan dasturimizda qiz bola, o'g'il bola alohida qilinmagan. Nega deganda, mana o'zingizlar bilasizlar, bu 2017-yildan boshlab harbiy xizmatga qiz bolalar ham chaqirilishga, harbiy xizmat bo'lganda kontrakt asosidagi harbiy xizmatga ayol kishini ham chaqirishga mumkin bo'lib qoldi. Shuning uchun biz qizlarni ham tibbiy bilimlar fuqaro muhofazasi o'rgatishimiz shart. Men siz aytib o'tirsiz, bu panda 10-11, ya'ni bitiruvchi klasslar o'tadi ekan. Hech bir analizlab ko'rgansizmi? Men o'sha saboqdan keyin o'sha taravda egilgan yoshlarimiz bormi maktabingizda? Men bu maktabda endi 1 yil ishlayapman. Xudo xolam nasib qilsa, bu yil 4 o'quvchim bor. Harbiy, oliy harbiy bilim yurtlariga topshirishga tayyorlanayotgan. Bulardan atab o'tsak, 11-klass o'quvchilari Satmuratov Azamat, Sanjar, undan tashqari Madrimov, Isnazarov degan bolalarim bor. Mana Milliy gvardiyaga ham topshirishmoqchi. Xudo xolam nasib qilsa, kelasi yillar uje mevalarini ko'rishni boshlaymiz. Міне, бір жылдан берлі ұстазлық қылып атырсыз. Алдын, міне, сол әскери бөлімде қызмет істегенсіз. Отан қорғаушысы болған адамның мұғалімге айлануы қиын болып атырған жоқ па? Азмас қиыншылықтары бар. Қайсы тәрбиеде? Мысалан, харби қызметте біз формадамыз, өзіміздің низамларымыз бар. Низамды бұза деген болсақ, анық тәртіпте шаралар қолданылады. Лекин біз жастарға форма yurganimiz uchun yoshlarga chora qo'llanish ham tarbiyaviy ishlarda boshqacharoq bir tanbehlar beramiz. Oldingida masalan askar bo'lib yurganda soldatni masalan naryadga qo'yish yoki gufaqta degan nimamiz bor, o'sha yerlarga yuborish deganday qattiq qo'lroq bo'lganmiz. Endi sal nima deydi, do'stona munosabatda bo'lishimiz shart. To'g'ri yo'l ko'rsatishga to'g'ri keladi. So, yoshlarda fan o'tib atgan vaqtingizda yoshlarning teoriyalik qiziqishlari qalay? Ya ko'proq amaliyotga qiziqadi. Yoshlar amaliyotga qiziqadi. Chunki deganda hamma narsani qo'ling bilan ushlab ko'rsang, esingda tezroq qoladi. Nima qiladigan, hadagi faqat o'qib bilmagan bilan teoriya bilan amaliyotni birga qo'shib o'tsang, farqi bor-da, baribir. Farqi bor. Masalan, teoriyada aytilgan narsalarni biz yodlab olamiz. Yodlab olamiz. Lekin amaliy qo'lda ushlab bajargan narsalarimiz yodlagandan ham tez yodimizda qoladi. Shu narsa bir umrga esimizda qoladi. So'zlarni esdan chiqarib qo'yishimiz mumkin. Lekin qo'limiz bilan mana bu harakatlarni ushlab turganimiz bir umrga esimizda qoladi. Mana bunda ushlash kerak ekan, mana bunday qilish kerak ekan. Masalan, hozir mana aytib o'tdim. Shimoliy g'arbiy harbiy okrugining qo'mondonining kubogiga qatnashdik. Mana Turdimuratov Aziza degan qizimiz soldatlarni ham og'zini ochirib qo'ydi-da. 2 kun tayyorlanib avtomatni razborka deyiladi ruschasiga. Sochib, yig'nashga 6 sekundda sochib tashlaydi. 8 sekundda yig'naydi. Nasi soldatlar ham hayron qolibdi. Oho dedi. Nimaga? Bu qiziqishda. Boshqa qurollarni ham ko'rib, hali ushlab, "Maytaman, Aziza yaqin boraverma" desam ham, "Yo'q, buni bir ko'ringda, buni bir ko'ringda" deb qiziqish. Qizlarda ham, bolalarda ham. Bozorbayev Sultan degan ommaviy qirg'in qurollarini himoyasi degan nimamiz bor. Uzika deyiladi ruschasiga. O'shini kiyishda ham soldatlarni og'zini ochib qo'ydi. 2 minutda bajardi. O'zi normativ bo'yicha 4 minut, 4:20. Bu bolamiz qiziqishi kuchli bo'lganligi uchun, amaliy bajarishda kuchli xohish bo'lgani uchun 2 minutda bajardi. Lekin shu narsani olib qaradigan bo'lsak, biz uni teoriyada o'rgatganda bu bola bajarishda qiynalardi. Masalan, tuzilishi qandayligini bilmasdi. Mana uni bunday qilsam, mana buni bunday qilib qo'limda ushlatib o'rgatdik. Jarayonda tezlashib bordi. Natijalaringizga qaraganda, bu saboqqa, bu panga barlik o'quvchilar belsinda qatnashsa kerak. Hammasi yaxshi qatnashadi. Yomon o'quvchi deb bor deb ayta olmayman. Hamma o'quvchilarim yaxshi, Xudoga shukr. Hammasi tinglaydi, harakat qiladi, baholari a'lo va yaxshi.
Міне, біз сабақтарымыз барысында сабақтың өтілу тәртібі, қағидалары һәм қала берді мақсаты ақында айтып өттіңіз. Енді вазифаларына да тоқтап өтсеңіз. Біздің вазифаларымыз шундан ибарат ки, авалонбар оқушыларымызды, тәлми, тәрбиеви, рухи, жисмани тәрбиелерден күчәйтіршіміз керек. Һәр бір хизмәтке келген оқушы у нафақат жисмани күчлі болуш керек. Uni ta'lim tomoni ham kuchli bo'lish kerak. Biz qachonki maqtana olamiz. Biz shu o'quvchini tayyorladik, armiyada xizmat qildirdik, bir yil davomida xizmat qildi va tavsiyanoma bilan qaytib kelib, xohlagan oliy ta'limiga kirishga ega bo'lib yoki harbiy oliy ta'limlarda o'qisa, mana shunda biz shogird tayyorladik deb xursand bo'la olamiz. O'quvchilarim yomon emas. 10-11 klasslar, undan tashqari qiziqishlar 8-9 sinfda ham bor. Qachon bizda yoshdan chaqirib qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'tiladi degan savollar ko'p bo'ladi. Rahmat Alisher aka bugungi mazmunli suhbatingiz uchun. O'z navbatida biz kecha g'ana sol vatan qo'rqoqchilar kuni kasblik bayramini belgilab o'tdik. Paytdan foydalanib sizga kasblisingizni bayram bilan qutlab qo'ysangiz bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi xalqini mana kecha o'tgan vatan himoyachilar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Doimo osmonimiz musaffo bo'lsin, xalqimiz tinch bo'lsin. O'qituvchilarga kuch-qudrat tilayman. Doim kelajak avlodni vatanga sodiq qilib tarbiyalasin. Alisher aka sizga de so'z yoshlarimizda vatan suyushlikka tayyorlov, shaharqa shekimga tayyorlov jumlalarimizda tavsiyalar tilaymiz. Rahmat. Sağ salomat bo'ling. Тынышлык бибаха байлыгыбыз. Албетте бүгүнгү абат һәм параван турмусубыз тынычлыгыбыз негизи десек болот. Мине усундай элибизди сырткы жаулардан коргоп, чек араларыбыздын кол катылмасылыгын таминилеп кетирген эл азаматтарды биз канча сөз этсек арзыйды. Себеби алар күндү күн, түндү түн деместен хизмет этип, өз жанларын кауп-катерге коюп болсо да, вазипаларын мүнсүз аткарып кетир. Біз бұл пікірімізді бүгін арамызда болмаса да, өз мәртлігі менен тілге алынып жасап кетірген Әділбек Сұлтанов хақында сөзімізді дауам еттірмекшіміз. Ол 1977 жылы мұғалімдер шаңырағында туылған болып, оқуды табысылы тамамлағаннан соң әскери қызметті өтеп, ішкі істер органына жұмысқа кіреді. Республикамыз пайтақтында жәметтілік тәртіпті сақлау, көше һәм аймақтардың қауіпсіздігін тәмилеуде өзінің күш-жігерін аямай күні-түні қызмет еткен қаһарманымыз Әділбек Сұлтанов хақында жақындары оны еслеп, тек қана жақсы сөздерменен тілге алады. Себебі ол жүдә кішіпейіл инсан болған. Оғлым Әділбек, айламызды сыныпташтарын арасында, көчек үйде, һәммәге яхшы мөнәсәбәттә булады ул. Үзгәчә бала иде. Менә яшьлыгыннан шундый спортка кызыкады ул иде. Ички эшләрдә эшләшкә кызыкады ул иде. Мәктәпне битергәннән кин армия сафыга барып келде. Армияда хезмәт кылып келде, Сурхандәрияда хезмәт кылды, Чегарада. Армиядан келеп окуша кирде, окушын дәвам иттерде. Менә ички эшләрдә хезмәт кылды. Hem ah şu vatanım de, iyilim günüm, köçelerde yürüyen de maytadı o nedi? O Adılbek öye gir desem, özünle, vatanınla, özünle, özünle asra diyen şiar var. Şu şiara emel kılıyıp yürütmen, dedi o nedi. Şimdi bir can küyer, ailesine, oğlu kızına, atanesine, ekevkelerine, komşularına, hemmeye bir gamkor yiğit dedi. Her bir atanenin ferzenti sağ olsun. Hiç kim balam demesin. Lekin Xudoga şükür, mine kelinim bar muhterem. Mektepte okutucu, faal işçi. İki oğlu bar, kızı bar. Babur hanım, Sevinç ayım, Nadir bekim. Hemmelerin okuşları yakşı, cemaat işlerinde yakşı. İçki işlerde okuşka kızık yatırlar. Sevinç ayım içki işlerge okuşka kızıkışları küşlü. Спорт мусабакаларына катнашып, алтын медалларга ээ болду.
Әділбек Сұлтанов 2012 жылы май айында республикамызда жәметтілік тәртіпсіз сақлау жұмысларына қатнасып жүріп, өзінің қызмет уазипасын атқару уақытында жүз берген кеуілсіз хадисе себебілі 35 жасында мезгілсіз қайтыс болған. Біз әлбетте бұндай инсанларды қаһарман сөзіменен қосып тілге аламыз. Себебі ел тыншылығы жолында өз жанында аямады. Оны әрдайым кәсіптестері де еске алып тұрады. Тұрмыш ортағым Сұлтанов Әділбек ұзақ елдер давамыда құқықны мұхафаза қылыш органларда қызмет қылып келген. 2012 жылы май айында өз қызмет вазифасына өтеятып, жамаат тәртібіні сақлаш вақтыда вафат қылды. Үшті фәрзандымыз бар. Барчалары мәктепті әлава яқшы бақаларға оқышады. Спорт сақасыға қызықшады. Спорт мұсабақасыда қызым Сенчай бірінші ва үшінші орынларына егеледі. Бұндан жүдейім құрсатман, әгер дадасы болгені де, баш көп кеткен болады. Балаларыны башқаша яқшы көрәді, жүдей мейхрабан еді. Фәрзантларым дадасының кәсіпіне давам еттірсе, жүдейім құрсант болардым. Ел юрт қызметіге кәмір басты фәрзант болып етшісе, дадасы көрмеген яқшы күлләріні көрсе, башым көп кетерді. Әділбек Сұлтанов шаңарақлы болып, өмірлік жолдасы Мұхтарам Машарипова менен үш перзентті тәрбиелеп келе едім. Әлбетте шаңарақта дүниеге келген перзентлердің ертеңгі күні қандай машақатлы болса да, ел тынышлығын қорғайтын азаматлар болып жетілсуіне сенеміз. Инсан қанша жасағаны менен емес, қайтып жасап өткені менен тілге алынады. Сондықтан да әрбір адам өзі жасап өткен өмірі дауында істеген қайырлы һәм сауаплы істері менен құрмет ізетке бөленіп жасай береді. Еліміздің тыншылығы жолында мартлерше жанын пыда еткен міне ұсындай ел азаматлары болса, әрдайым халқымыз ядында жүрек төрінде мәңгі сақланып қала береді. Қадірлі достар, көрсетуіміз дауым етеді. Көрсетуіміздің нәубеттегі мейманы жас іспілермен Март Оғлан мемлекеттілік сыйлығының лауреаты Сабур Сагатов. Сабур, студиямызға қош келіпсіз дейміз. Міне жақында президентіміз мемлекетіміздің гүлін белсенді жасларыменен ұшырасу өткерген еді. Бұл ұшырасуда міне сіз де барсыз. Ол жерде жасларымыздың жаңадан жаңа идеяларына, мақсаттарына құлақ салды. Һәм өзінің бір жақсы пікірлерімен оларға қандай да бір күш, қуат бағышлады десек болады. Жеке өзіңізде міне ұшырасу қандай тәсірлер қалдырды? Ойлан бар, ассаламу алейкум. 2019 жылы 27 декабрь күні болып өткен Мұхаммед Әл-Хорезми атындағы мектепте президентімізбенен ұшырасу болды. Бұл ұшырасу біз жастарға 2020 жыл істелінетін іс-шаралар, елде жаңалықтар хақында айтып өтілді. Қала берді сол достымыз Шыразам президентімізге ұсынысыменен Қарақалпақстан Республикасында опера мектебін құру ұсынысын берді. Һәм президентіміз мақұлдады. Опера мектебі құрылатын болды. Қарақалпақ жастары үшін бұл үлкен қуаныш болды деп ойлаймын. Біз жастар үшін 2020 жылда президентіміз айтып өткендей түптен бұрылыс болады. Жастарды елеуде мемлекет һәм жастар ортасында қатынас күшейеді деген пікірлер айтылып өтілді. Елде рауаждану жастарда көп болады деген пікір айтылды. Не деп ойлайсыз, бұл ұшырасуда біздің қарақалпақ жастарымыз белсенділік көрсете алды ма? Қарақалпақ жастары ұшырасуға 12 адам құрамында қатынастық Қарақалпақстанның. Ұшырасуда біздерден басқа да ұлайтылардан қатынасты, сол себептен тек Шыраз ұсынысыменен һәм Қарақалпақ жастарын қуантып қайттық. Міне сізді жоғарыда таныстыру барысында сіплермен деп те таныстырдық. Хәм сіплермен, хәм бүгінгі күнде сол Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттілік университеті юридика факультетінде студентсіз. Уақыт мәселесі қандай болып атыр? Үлгеріп атырсыз ба? Уақыт мәселесі үлгеріп атырмыз. 2017 жылы 6 февраль күнде өз фирмамды аштым. Ол кезде колледж студент едім, 3-ші курс. Студент болуыма қарамастан іскерлікпен шұғылландық. 4 адам жұмыспен тәмірледік. Сол тегарда істейтін жұмыс түріміз
компьютер техникаларына саздау һәм оңлау жұмыстарын аппаратын едік. Районымызда, Шумынай районындағы мекеме шөркемдердің чатны масасында компьютерлерін жыл бойы дауында техника өрттен өткереміз. Жұмыс істелініп жатыр, балалар өздері жүртеді. Мен студентпен тек қарайды, тәрбиесі аталу керек. Ол менен қалмастан 2010 жылдан бастап компьютер техникасына деген қызығушылығым артып басталған. Себебі ата-анам 2010 жылы компьютер сауға қылған. Туылған күніме һәм сол тегерде компьютермен шұғылан басталғанмын. Әзір 10 жыл уақыт болды. 10 жылда көплеген жетістіктерге ерістім компьютердің арқасында. Ата-анама әуелім бар рахмет. Өзбекстан көлемінде 9 мәрте сыйлы жоғары орындарды алуға мәссәр болдым. Ол менің шекіленіп қалмастан іспермелікпен шұғылландым. Тек районымызда фирмамен шекіленбестен, қазір Нөкіс қаласында ем. Май айында 2019 жыл өз фирмам башқама және бұл жерде іс жүріп жатыр. Қазірде басланғыш дәрежеде жүріп жатыр жұмыс. Режелеріңіздің, мақсаттарыңыздың неше проценті орындалды деп ойлайсыз? Әм әлбетте келешектегі режелеріңіз хақында да айтып өтсеңіз. Келешектегі режелерім хақында айтып өтетін болсақ, өзі компьютерге қызығушылығымның себебі Утимұратов Рүстем болған, бұл ұстазым. Сол тегерде Утимұратов Рүстем маған көп жәрдем берген. Компьютер бағдарламаларын істеу жөнелісі бойынша программирование, яғни айтқанда Өзбекстан көлемінде өткерілген ең жақсы ақпарат тәлім ресурс көліктері болып өтті. Қарақалпақстан басқыш көлемінде бірінші орын, Өзбекстан басқыш көлемінде ең бұл бірінші қатынасқан конкурсым болған. Екінші орындағым республикада сол кезде. Бұл жерде оқушының жұмыс орны атлы бағдарламасын істегенбіз. Қазірде бұны Алиева орта мақсус тәлім әзірлігіне ұсыныспен білдіргенбіз. Мемлекетлік бағдарлама қылып мектептерге ұсыну тегінде. Бұл бағдарлама 4 тілде істелінген. Мен бұдан алдыңғы көрсетулерде айтқанмын бұл ақында 4 тілде оқушылар компьютерде отқанда ойын ойнамастан басқа істемесін бұл бағдарламаның ішінде тест бас қатырма сабақ кестесі бұл әмесі кірілген. Осыны онлайн режимде істеу әзір үстінде істеп жатырмыз. Бос уақытымда сол мәселемен бұл бағдарламаның тегі 2012 жыл салынған тегі қазір 8 жыл уақыт болды. 8 жылдан бері рауаждануылары болып жатыр сол бағдарламаның үстінде. Режелер көп. Міне сабыр сөйлесуіміз барысында айттыңыз, бүгінгі күнге шейін көптеген табыстарға жеткендерге ерістіңдер. Соның ішінде бұл ең үлкен табысыңыз мемлекеттік сыйлық болған Март Оғлан сыйлығының лауреаты болуыңыз. Әлбетте бұл үлкен нәтиже. Бұл сыйлық сізге бірқанша имканиятлар берді, жоғары оқу орнының имтихансыз студенті болу бақытына мәссәр болдыңыз. Тикарнан бұл сыйлыққа хүжетлер тикарында таңдауменен алынады. Қандай жетістіктеріңізбенен қатынасқан едіңіз? Өзбекстан көлемінде өткерілген көп жарыстарда һәм тәдбіркарлықпенен шұғылданғаным деп ойлаймын. Колледж студенті һәм өзімен қатар теңілесе жұмыспен тәмінленгенім үшін президентіміз назарына түсті деп ойлаймын. Тәрбиелік жұмысларыңызға қазір 3 жылға жақын уақыт болып жатыр. Және қызықтыратын сұрау, неге бұл жұмысларыңызды басылап болғаннан соң юридика тарауын таңладыңыз? Кішкенелігімнен хәуес қылғанмын, һәм арзу қылғанмын. Сол әрбір жігіттің арзуы бір отан қорғаушысы болу. Сол тегерде тапсырғанмын юристқа негелігіне, юриспруденцияға негелігіне екінші бас студентімен. Мемлекетті қорғайтын адам болып жетісу мақсатында тапсырғанмын. Сабыр, міне 5 басылама 5 имканият фестивалі шеңберінде жетістіктерге ерісу сырлары атамасындағы шеберлік сабағын шөлкемдестіруде әмелі жәрдем көрсеткерлік үшін миннеттарлық білдіріпті. Жетістіктерге ерісу сырлары дейді. Мына жетістіктерге ерісудің сыры неде деп ойлайсыз? Адам бірінші нөбетте бір затқа қызықса, ол мен өзімнен алып қарайтын болсам, мен бір затқа қызықтым ба болдым, ізінен қалмай, мен сол уақытта көптеген пікірлерге, информацияларға ие болу үшін өз үстімде істенемін. Адам тынбау керек, сол бір затқа қызықты ма, солдың қандай сырлары бар, қандай имканиятлары бар, сол уақытта қызықса. Қандай нәтиже көрсетеді? Қандай нәтиже көрсетеді, бұл көптеген жетістіктерге, бұл менің 2013 жылдан бастап компьютер ойнап бастағаным бастап, бірден оңылып кетпедік қой. Сол тегерде компьютер техникасын қызықты, сол тегерде интернеттен үйрендік, Утимұратов Рүстем ұстазымда үйрендім.
қызығушылықтың арқасында бар. Сабур, міне біз сізді теңдестеріңізге хами уақыт үлгі етіп көрсетіп жатырмыз, себебі хақиқаттан да арзиды қолға кіргізген бүгінгі күнге шекемгі табысларыңыз. Өз нәубетінде теңдестеріңізге не нәрселерді айтқан болар едіңіз? Теңдестеріме әуелім бар жұмыстарында һәм оқуларында табыстар тілеймін. Өзінің үстінде көп істесуді һәм қызығушылығын сөндірмесін, соны елі де рауаждандыруды тілеп қалар едім. Өзінің ісінде істескен адам бұл еш уақытта кем болмайды. Өзінің келешегі үшін, өзінің мақсаттары үшін ұмтылу керек деп ойлаймын. Сабыр, бүгінгі сөйлесуіңіз үшін сізге миннеттаршылығымызды білдіреміз. Іс-білермелік жұмыстарыңызда һәм оқуларыңызда табыстар тілейміз. Рахмет. Сау саламат болыңыз. Және жетіскен тілегіңізбен студияда күтіп қаламыз. Рахмет. Біздің халқымызда туылған жерді, ата мақанды ардақтау сезімі жүді терең. Олар үшін туылып өскен жерді қасиет тұту қанға сіңген мінез, әйемгі дәстүр. Дұрыс айтасыз, Айбек, әлбетте бұл нәрсе біздің жанымызға ақ сүт арқылы тараған, ана тіліміз арқылы кірген. Туылған жер хақында белгілі шайырымыз Абдулла Авлани өзінің жәмиетлік қарасларында мынадай деген еді. Әрбір инсан өзінің туылып өскен жерін жанынан артық сүйеді. Хәтте бұл сезім хайуанларда да бар. Егер бір хайуан өз үйірінен айырылса, бұндағы мұңды аңлау қиын емес. Һәм ол сол жерге талпынады. Міне бұл әрекетлер олардағы туылып өскен жері, ватан хақындағы сағынышы. Айбек, бұл пікірлеріңіз арқылы шайыр Уманбет Қожаназаровтың бір қос қатарлары ядыма түсті. Болса дағы қарыстай туылған жер қадірлі, қатарыңнан қалыспай жуырған жер қадірлі. Әлбетте біз туылып өскен жерімізді қанша мақтаныш етіп көклерге көтерсек арзиды. Солай екен оның бір қысым топырағын теберік біліп, минет етіп жасайық. Міне осындай жақсы пікір һәм тілектеріңізбенен біз көрсетуімізді жұмақлаймыз. Сау саламат болыңыз.